Жүздеген ақтөбелік қаржы пирамидасына сеніп сан соғып қалды. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің өкілдері мәлімдеді. Тапқан тайынғанын Gold компаниясына санап берген азаматтар табысқа кенелеміз деп үміттенген. Сөйтсе, әлгі мекеменің әрекетінен тәртіп сақшылары қылмыстың ізін тауып, қызметін тоқтатқан. Ал қапыда қалған салымшылар бүгін осы компания кеңсесінің алдына жиылды. Мансур Есқожин осы өңірден. Gold компаниясының кеңсесіне 100-ге жуық салымшы келгенімен сыпайы менеджерлерде қабағы қатулы күзетшілерде жоқ. Есігі тарс жабулы, ауласы қоршалған. Тек сабылып жүрген салымшылар ғана өз қолымен әкеліп берген қаржыны қайтара алмай әлек. Ең аз салған адам осы жерде 300-ден. Одан төмені миллионы бар, 5 миллионы бар. Енді халықтың 80% салынып болды. Ақтөбенің 80% салынып болды. Біз салғаннан. Мен өзім 900 семьямнан салып отырмын. Полицейлердің айтуынша, бұл қарапайым қаржы пирамидасы болған. Яғни 300 мың теңге салсаң, бір ай өте қаражатың екі есе қайтарылады. Қасыңа серік қосып әкелсең, үстемелеп берер проценті тағы бар. Бірақ мұндай әдіспен табысқа кенелуге еліміздің қылмыстық кодексі рұқсат бермейді. Қаржы пирамидасын құру және оған басшылық ету бабы бойынша жауапкершілік бар. Алайда Gold-тың салымшылары тәртіп сақшыларының өздерін айыптап отыр. Егер де бұл нелегальным болатын болса, бір жетінің ішінде жауап тастау керек еді. Бұл реклама жүріп атты, ашық түрде жүрді, кіріп шығып жүрді. Октябрьден бастап жұмыс істеп тұрды. Біз октябрьде келген жоқпыз, себебі ойладық ол өтірік шығар деп. Енді октябрьден бастап есептеңіз қанша ай бойы болғаннан кейін халықтар кіріп жатыр. Бұл значит заңды түрде жұмыс істеп жатқан шығар деп ойладық. Қаржы мекемесінің қаншалықты заңды қызмет еткенін сот органдары анықтайтын болады. Бірақ жиналғандардың дені жәбірленуші екендігін мойындамай отыр. Сондықтан тергеуді тоқтатып, компания жұмысын қайта жандандыруды талап етуде. Айта кету керек, полицейлер бұл іс бойынша күдікті ретінде Ресей Федерациясының екі азаматын қамауға алған. Тергеу амалдары жүргізілуде. В настоящее время нами проводится ряд экспертиз. Қазір бірқатар сараптама тағайындалып, тергеу жүргізілуде. Нәтижесі белгілі болғаннан кейін істі сотқа жолдайтын боламыз. Тұрғындарға айтарым, тек ресми ақпаратқа арқа сүйеу керек. Барлық сұрақтарға полиция департаменті заң аясында жауап береді. Тәртіп сақшыларына қойылған сұрақтар аз емес. Қазір бұл мекеменің әрекетінен зардап шегіп, арызданған азаматтардың нақты саны белгісіз. Қолды болған қаражат көлемінде подполковник шеніндегі қызметкер дөп басып айта алмады. Белгілісі, Gold компаниясының кеңсесінде тінту жүргізіліп, құжаттары мен компьютерлері тәркіленген. Мансур Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, хабар 24.